Аға, ассалаумағалейкум. Бізде мына жақта үш машинаның маркасы жасырылған. Біреуін тапсаңыз, әрбір дұрыс жауапқа 1000 теңге. Сізде, короче, үш попытка ғой в общей сложности. Ну, Toyota. Чуть детально айту керек, андай моделін. Toyota, т там Camry деген секілді. Ну, Corolla болсын. Ага. Ну, потом? Бар ма ондай вариант? Toyota Corolla. Кузов 120 ма? Нет, просто можешь сказать, достаточно жаңағындай Toyota Corolla деген сияқты. Да? Chery Tiggo. Ага. И последний, крайний. Ну, болсын, пускай Hyundai Sonata. Corolla, ағай бір дұрыс тапты, но Honda CR-V, Hyundai 30, ну, сложный, қиындау маркалар да бұлар. Бірақ та Corollаны дұрыс таптыңыз. Короче, у вас три попытки. Давайте, говорите. Первая марка машины. Тойота. Надо детально говорить, какая Toyota? Камри. Далее. Первый есть? Мерс. Какой? CLS. Неправильно. И последний, крайний? Ответ. А Мерс там есть? Нет, Мерса нет. Ну, вообще целом. Современное, что у нас сейчас? Ли? Какой? Лисянг, что ли? Да. Нет, неправильно. Все, пацаны выиграли. Вот Toyota Camry, Mitsubishi, Kia Rio. 1000 тенге ваш. Honda, Toyota, Hyundai. Болды. Ана Toyotаны чуть не есту керек, видно айту керек, нақтылап, детальнее. Ну, жақсы онда Toyota Corolla, Honda CR-V и Hyundai i30. Все, ағамыз Hyundai'ды тапты, 1000 теңге сіздікі. Toyota ана жақта, Camry жасырылғанбыз. Міне, Camry, BMW и Hyundai. Жақсы. Все, аға, міне, 1000 теңге. Все, рахмет, аға. Бірінші Chevrolet Cobalt, Nissan Primera. Сосын? Nissan Primera, Kia Rio. Ағамыз бір жауап тапты. Chevrolet Cobalt. 1000 теңге сіздікі, аға. Рахмет. Опа. Все, аға. Рахмет қатысқаныңызға. Аха, жақсы. Капеты. Нет. Мерседес. Потом? Правильно. И последняя попытка, крайняя, которую я вот написал. Почти дұрыс. Камри. Ма? Toyota Camry 75 па? Болды, дұрыс. Два правильных ответа, еркекше, молодцы, мен айтыңдар. Есімдерің кім? Мерей. Нұрислам. Хорош, мен айтыңдар. 2000 теңге ұттыңдар. Ой, рахмет. Өйткені дұрыс айттыңдар, міне. Камри, міне. Камри, Мерседес дедіңдер. Короче, А, екеуінде. Поло. Иә. Все, мә. Рахмет.